Басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтады. Ақорда сайтында жарияланған жедел хатта әйелдер қауымы әрдайым отбасының ұйытқысы, береке бірліктің шырақшысы. Ел басына күн туғанда асыл аналарымыз бен аяулы ауруларымыз қиындыққа мойымай ұлт тағдырына араласты. Еселі еңбегімен және ерен ерлігімен танылған әйелдердің есімі тарих жылнамасына мәңгілікке жазылып, жадымызда жатталады. Егемен елімізде әйелдер қауымы үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашылды. Отбасы институты көп балалы аналарды, кәсіпкерлі әйелдерді қолдау және гендерлік теңдікті қамтамасыз ету мемлекеттік саясаттың аса маңызды басымдығы. Сіздерге мықты денсаулық, бақ-береке және толағай табыс тілеймін деп атап өтті президент. Елімізде еңбегі ерге бергісіз нәзік жандылар аз емес. Қарағандының Саран шахтасында Эльмира есімді кенші қыз жұмыс істейді. Небәрі 22 жасында 700 метр тереңдікке түсіп, алғашқы еңбек жолын бастапты. Білікті маманмен біздің тілшіміз тілдесіп қайтты. Жетінші горизонт тек бізде 700 метр. Ол баста біздің түсіру тобымызды тәжірибелі мамандардың бірі қарсы алып, жұмыстың жай жапсарымен таныстыратын шығар деп үміттенгенбіз. Олай болмады. Есесіне бізді 7 қат жер астында қаршадай қыз бастап барады. Алдымен арнайы қауіпсіздік киімін киюіміз керек екен. Кейін құрал жабдықтарды сайлап алдық. Бұл интерферометр. Шахтаның ішінде газды өлшейді. Эльмира аптасына кемі 3 рет жер астына түседі. 3 жылдық тәжірибесінде бұған әбден үйренгенін айтады. Ал Марк Шейдердің жұмысы жауапты. Кен орнындағы дәлдік пен тепе-теңдікке жауапты. Мына чемоданның анау-мынау жігіттер көтер алмайды. Зілдей. Не керек? Жол бойы қорқып келгенмен кенші қыздан қорқыныш бола ма деп сұрадым. Болады қорқыныш. Бірақ та жүрегің қалап осы жұмысты жақсы көрген соң ол қорқынышқа қарамайсың. Басты кейіпкердің әкесі де кенші, анасы тәрбиеші. Мамандық таңдауда әкесінің еңбек сүйгіштігі ықпал еткен. Содан әкесіне ұқсағысы келеді. Екеуміз үйге барғанда екеуміз де айтады ғой, ортақ әңгіме көбінесе осы шахта туралы, ол жерде қалай, рудник пен шахта әртүрлі ғой кейбір жерлері. Сондықтан екеуміз салыстырып, сөйтіп сөйлесіп, әңгімелесіп отырамыз. Эльмира Абай Құнанбаевтың ұрпағы. Ол ақынның 200 өлеңін жатқа біледі. Оқуға әдебиетке деген құштарлығы ерекше. Тіпті өмірлік кредосы да Абайдың өлең шумақтарынан алынған. Өзіне сен өзіңді алып шығар, ақыл мен еңбегін екі жақтап. Реті келгенде Эльмираның әріптестерін де сөзге тартып үлгердік. Жұмыс енді қиындау енді, бірақ енді қайда кетеміз енді, істеу керек қой енді. Эльмира деген қарындасымыз осында Марк Шейдер болып істейді. Жақсы қарындас, сондай жұмысын жақсы білетін. Эльмирадан биылғы 8 наурызда қалай өткізетінін және кімнен сыйлық күтетінін сұрап білдім. Биылғы мереке ол үшін ерекше екен. 8 наурыз өзіміз үйде отырамыз, анамызды құттықтаймыз, бір-бірімізді құттықтаймыз, әкеміз құттықтайды бізді. Енді осы жыл ерекше болып тұр. Осы жыл 7 наурыз күні менің ұзату тойым. Сонымен тағы бір отбасы құрылмақ. Эльмираның өмірінде тағы бір жаңа есік ашылады. Қаршадай қыздың табанды еңбегіне тамсанған біз бақыт тілеп, бір күнгі шахтер қызметіндегі жұмысымызды аяқтадық. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағанды облысы. Көктемнің шуақты мерекесі әйелдер күніне арнап павлодарлық оқушылар қызғалдақ өсірген. Мектеп жылы жайында бір жарған гүл шоқтары ардагер ұстаздарға табыс етілді. Келешекте олар Қазақ даласында жайқалып өсетін гүл тұқымын терең зерттемек. Павлодар қаласындағы нөмір 37-ші мектептің шағын жылыжайында қызғалдақтың 16 түрі өсірілген. Қазан айында келген өсімдік наурыз мерекесі қарсаңында гүлдепті. Бұл оқушыларды да, ұстаздарды да қуанышқа бөледі. Солтүстік өңірдің табиғатына әзіресе қою қызыл түсті қызғалдақтар бейім келеді екен. 16 іріктемесі өсірілді. Соның 12-сі біздің осы Павлодар қаласына бейім екенін көрсеткіздік. Яғни бұған келетін болсақ, Қазақстан қызғалдақтардың мекені деген ой талқан түйіндедік. Шолпан Ахметова қызғалдақ тұқымдас гүлдерді зерттеп, ғылыми жобада әзірлеген. Субстратпен қара топырақта егілген қызғалдақтың 250 баданасының бірде-бір шығынға ұшырамапты. Жалпы нөмірі 37-ші мектептің оқушылар арасында қызғалдақ өсіру жоғары қызығушылық тудырған.
Қызғалдақ олала гүлдер тұқымдасына жататын өсімдік. Ең бастысы, оны отырғызған жағдайда оны дезинфекциялауын керек. Және оны арасынан ауыр тауып, бұзылған жапырақтарды алып тастауға жет. Отырғызған жағдайда оның тереңдігіне баданның жер арасына және оның диаметріне қарау керек. Қызғалдақтың өсіп жетілуі ауаның ылғалдылығы мен топырақтың құнарына байланысты. Бұл параметрлер мектеп жылыжайында қатаң сақталған. Біз осы қызғалдақ өсіруді қазан айында бастаған болатынбыз. Содан бері міне нәтижесін көріп отырсыздар. Өте балаларда қызығушылығы арты, өздері отырғызғысы келіп, оны күтіп, баптап, алдағы сәтте әлі де көбейтеміз деген ойдамыз. Осылайша мектеп жылыжайындағы қызғалдақтар наурыз айында гүлдей бастады. Оны ұстаздарға табыс ету мәртебесіне үздік оқушылар ие болды. Сәлеметсіздер, құрметті ұстаздар. 8-ші наурызбен құттықтаймыз. Біз мынау гүлді өзіміз өсіріп, сізге береміз. Ой, рахмет. Өздерің өсірген гүлдердің иісі де ерекше екен. Көп рахмет. Осы гүлдей өздеріңде жайнап жақсы балалық шақтарың қызықты болсын. Сабақты тек қана 4-5 оқушы. Оқушылардың көмегімен өсірілген гүлдер зейнеткер ұстаздарға да сый ретінде берілді. Тәжірибе жүзінде қолға алынған игі бастаманың жемісі көз алдымызда. Биыл кем дегенде 500 түп қызғалдақ егу жоспарланып отыр. Ұстаздар мен оқушылар тарихы қазақ даласынан бастау алатын әдемі гүлдермен мақтанып қана қоймай, өндірістік жолға қоюға атсалысуымыз керек деген өршіл мақсатты алға қойған. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Минецкий, хабар 24, Павлодардан. 8-ші наурыз мерекесі қарсаңында көлік жүргізуші әйелдерді назардан тыс қалмады. Ақтөбелік полиция қызметкерлері темір тұлпарды тізгіндеген қыз-келіншектерді тоқтатып, жылы лебіздерін білдірді. Тәртіп сақшыларынан мұнда құрметті күтпеген көлік иелері жол инспекторларының әрекетін бірден түсіне қоймады. Кейін полиция департаменті атынан құттықтау тілекті естіп, сыйлыққа гүл алғанда көңілдер көтерілді. Әйелдердің халықаралық мерекесіне орай мұнда шара өткізу дәстүрге айналған. Бүгінде өңір бойынша 1000-ға жуық қыз-келіншек көлік жүргізеді. Документ тексеру сондай бірдеңе болатқан шығар деп ойладым. Сосын тоқтап атқанда уже сездім, күтпеген жағдай болды. Шынымен де рахмет, көп-көп басқа айтарым жоқ. Жақан жаңалықтарым. Ауғанстан астанасында белгісіз қарулы топ маджахеттердің басшысы Абдулла Али Мазариді еске алу шарасына келгендерге шабуыл жасап, 27 адам қаза тапты. Тағы ондаған кісі жарақат алды. Жиында премьер-министр Абдулла Абдулла, Ауғанстанның бұрынғы президенті Хамид Карзай және өзге де саяси тұлғалар болған. Ақпарат құралдары үкімет басшысы оқиға кезінде жапа шекпегенін айтады. Лаңкестік шабуылды кімдер ұйымдастырғаны белгісіз. Қазір содырларға қарсы операция жүріп жатыр. Германияда коронавирусты жұқтырғандардың саны соңғы бір тәулікте 109-ға артып, 534-ке жетті. Дертке шалдығу оқиғасының көбі солтүстік Рейн-Вестфалия мен елдің оңтүстігіндегі Баден-Вюртемберг және Бавария аймағында тіркелген. Дертті жұқтырғандардың арасында мұғалімдер мен тәрбиешілер бар, сондықтан кей оқу орындары жабылып жатыр. Індеттен әуе билеттеріне сұраныс төмендеген жергілікті компаниялар шығынға ұшырауда. Мысалы, наурыз басталғалы Люфганза бірлестігінің 7000-нан аса рейсі болмай қалды. Қытайда шыққан вирус сондаған елге тарап, жаһан экономикасына кері әсерін тигізіп жатыр. Көптеген мемлекеттің туризм саласы шығынға батты. Елдер шекараларын жауып, халықаралық жиындардан бас тартуда. Олардың қатарында Грузия да бар. Бүгінде мұнда вирусы 9 адам жұқтырды. Үкімет оқушылар мен студенттерге кезектен тыс демалыс жариялап, Қытай және Иранмен қатынасын уақытша тоқтатты. Коронавирустың салдарынан елге келетін туристер саны да күрт азайды. Тбилисидің Абана-Тубани тарихи ауданында әдетте туристер қаптап жүретін. Қазір мұнда халық аз. Қала орталығындағы дәмханалар мен дүкендер бос тұр. Упадок большой. Туристер келмесе жұмысымыз тұрып қалады. Саяхатшылардың елге келген экономикамызға пайдалы алғазыр үлкен шығынға баттық. Ситуация, конечно, печальная. Әрине жағдай мәз емес. Қазіргі кезде туристер өте аз. Былтыр айтарлықтай көп болған. Дегенмен бұл дүрбелен басылатынына үмітіміз бар. Тбилисидегі мейрамханаларда да қонақ саны аз. Саяхатшылар наурыз бен сәуір айларына берілген тапсырыстарынан бас тартып отыр.
Мейманханамыз қаланың дәл ортасында орналасқан. Түрлі дәрежедегі 6 нөміріміз бар. Қазір Ресейден келген жалғыз қонақ тұрып жатыр. Қалғандары бос. Коронавирус бәле болды. Туристер демалысқа келуге қорқады. Көктем маусымына тапсырыстарымыз бар еді. Енді одан бас тартты. Алдын ала есеп бойынша шекаралардың жабылуы 10 миллион доллар мөлшерінде шығына келеді. Үкімет туризм саласының өкілдерімен кездесіп, жағдайды бақылауға кірісіп кетті. Жақын арада олар нақты әрекет жоспарын әзірлеуге уәде беріп отыр. Жұлдыз Атагелдиева, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Ішкі туризмді дамыту үшін ұшақ билеттерін арзандату қажет. Тараздағы туристік компания өкілдері осындай ұсыныс жасап отыр. Көпшілік сонда ғана еш қиындықсыз Каспий теңізі мен Алакөлге емін-еркін қатынай алады. Әуе кемесі арқылы Таразға барып, тарихи орындарға саяхаттау мүмкіндігі де артпақ. Қазір өңірде 24 туристік компания жұмыс істейді. Бірақ олар турист тартуға тырысқанымен шығындары артып барады. Себебі коронавирусқа байланысты шекарасы жабылған елдерге жолдама алған адамдар ақшасын қайтарып алып жатыр. Если сейчас, допустим, люди уже прокупили. Мысыр еліне билет алып қойғандар болды делік. Олардың сол мемлекетке барғысы келмей қалса, айыппұл ретінде белгілі бір сома ұсталатынын ескерткім келеді. Ал егер бірнеше күн бұрын айтып, арнайы рейс ұшатын болса, онда 100%-тік айыппұл төлетеді. Мейірім мен қамқорлық таныта білген адамның жаны ізгі. Ал тумасынан сал ауруына ұшыраған жандарға үміт сыйлап, оларды оңалтумен сауықтыру ісінде шексіз төзім мен қайырымды жүрек керек. Мұны өздерді осындай жағдайға душар болған Алматы облысы Қапшағай қаласында тұратын Ләззат Салықова мен Марат Әбдуәлиев жақсы білет. Олар тағдырдың қатал сынына мойымай, өздері сияқты жүздеген мүмкіндігі шектеулі жанды ортақ іске жұмылдырып, орасан істіндіруде. Қамқор жүрек мүгедектер қоғамдық бірлестігінің төрайымы Ләззат Салықованың бұл істі қолға алғанына 4 жыл болыпты. Ол сал ауруына шалдыққан жандар мен осы дертпен ауыратын балалары бар аналардың басын біріктіріп, шағын тігін цехын ашады. Ізгі ниеттен туындаған әрекеттің берекеті де көп күттірген жоқ. Түрлі ойыншықтар мен эко дорбалар нарыққа шыға бастады. Бірлестік жетекшісі енді кәсібін кеңейту мақсатында құны 2 миллион теңге болатын бизнес жобасын қорғап шықты. Бұл жобаны іске асыру арқылы біз отандық эко өнімдерді нарыққа шығарамыз. Барлығын өз қолымызбен жасаймыз. Сал ауруларына ұшыраған жандардың жанына медеу болып, кәсіппен айналысуға жігерлендіреді. Аз да болса еңбегінің ақысын алады. Ауру екенмін деп қол қусырып отыра бермей, өз бетінше әрекет етуді үйренеді. Жанарында үміт сәулесі ұшқындай бастаған балалар күн сайын оңалту жаттығуларын жасайды. Сал баланы күтіп бағу, сауықтыру әсте оңай емес. Ал оларға Қапшағай самға бірлестігінің мамандары көмек қолын созуда. Бұл бастаманы қайырымды демеушілер де қолдап, түрлі жаттығу құралдары алынған. Орталық басшысы Марат Абдуллаев мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдан келгенше көмек көрсету сауапты іс деп санайды. Бастапқы мақсат балаларды оңалту. Өйткені қазір балалар әлі кішкентай ғой. Ертеңгі күні олар есейеді, жаңағыдай келешекте жұмыс істеу керек оларға. Өмір сүру керек қой. Оңалту орталығында логопед, дефектолог мамандар жұмыс істейді. Күн сайын 13 балаға қажетті сауықтыру амалдары жасалады. Мейірім мен қамқорлықты сезінген балғындардың да аналардың мерейлі мерекесіне арнаған сыйы бар. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы облысы. Қарағандыда Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай алашқа темірғазық Абай атты жыр мүшайрасы өтті. Айтулы шара облыстық сот қабырғасында алғаш рет ұйымдастырылды. Оған 18 бен 30 жас аралығындағы ақындар қатысты. Олардың қатарында сот саласының мамандары да бар. Байқау шарты бойынша қойылған басты талап дала заңы мен қазіргі сот жүйесін сабақтастыра отырып ой тастау. 37 үміткердің өлеңін таразылаған қазылар алқасы бас жүлдеге Бек Ноғайбайдың туындысын лайық деп тапты. Енді мүшайраға қатысқан ақындар жыр жауқарлары жуырда жинақ болып басылып шықпақ. Ең бастысы ұлы Абайдың 175 жылдығының аясында өтіп жатқан қазақ қоғамында біздің Қазақстанда өтіп жатқан үлкен рухани сілкініс, рухани жаңғыру, Абай ғибратын, Абай тәмсілдерін насихаттау, соны түйсіну, зерделеу,
соны бүгінгі уақытқа лайықтап, бүгінгі қоғамға, бүгінгі өзекті проблемаларда осы абай ойлары арқылы соны шешімін табуға ұмтылдыру, соны насихаттау ең басты мұрат деп осы ойлаймын. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.